Атырауда азық-түліктің бағасы тұрақталған. Әсіресе, әлеуметтік маңызы бар көкөніс пен жеміс-жидек, күріш, жұмыртқа секілді тағамдардың құны төмендепті. Бұған себеп болған қалалық кәсіпкерлік және ауыл шаруашылық бөлімі мен статистика басқармасының мамандарының жүйелі мониторингтік бақылауы. Арғысын Зейн Ерғали тарқатады. Бүгінде шахардағы азық-түлік бағасы бақылауда. Оған дәлел облыстық статистика департаментінің шілде айы бойынша қорытынды мәліметі. Құжатқа сүйенсе, өткен айлармен салыстырғанда тағам құны тек 0,14% ғана өскен. Оның ішінде баға макарон өнімдеріне 3,8%, ұнға 2,3%, жармаға 1,7%, сүт өнімдері және кондитерлік өнімдерге 1,3%-ға өскені байқалды. Баға төмендеуі жұмыртқаға 2,8%, жемістер мен көкөністерге 1,7%, күрішке 0,3%-ға төмендеуі байқалды. Соның ішінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына баға тамыз айының 4 мен 11 аралығында баға өсімі қантқа 0,5%-ға және басты пиязға 0,8%-ға төмендеуі байқалды. Ал бағаның негізсіз өсуін болдырмау мақсатында жауаптылар аптасына 2 рет шахар аумағындағы көп салалы дүкендер мен ірі сауда нысандарына мониторинг жүргізуде. Әрі жергілікті әкімдік шаруа қожалықтары және тауар өндірушілермен 400 миллион теңге көлемінде несие бөлу жөнінде меморандумға қол қойған. Мақсат атыраулықтарға өнімдерді делдалсыз қолжетімді құнмен ұсыну. Қазіргі уақытта өсім барлық 19-ға өсім жоқ. Тұрақтануда баға, бірақта мына көкөніс, барлық көкөністің түрлері Атырау облысында пісіп, өніп, қала базарларына, яғни қазіргі уақытта жаңа-жаңа ашылып атқан базарларда ұсынылады. Көтерме жағында кәсіпкерлер біздің тараптан өзінің орындары бар. Бірақта картоп өнімі, яғни қазіргі уақытта қаламызда облыс бойынша аз өндіріліп жатыр, қазір шығымы аз. Картоп өнімі қазір бізге Россия елінен келіп отыр, яғни Астрахан, Самара. Сондықтан оның бағасы көтерме қазір 90-100 теңге, сатылымда 110-120 теңгеден болып тұр. Сондай-ақ шаһарда жауаптылар тарапынан арнай жедел желіске қосылған. Бұл арқылы жергілікті тұрғындар кез келген сауда нүктелерінде тағамның құнының негізсіз өсіргеніне кезіксе, фото немесе видео арқылы сенім телефондарына шағым түсіре алады. Анықтаған уақытта сенім телефоны құрылды. Мына біздің бөлім талапынан 20-43-53 сол сенім телефонына қай жерде, қай адресте және қай өнім түріне көтерілген анықтап, фото және чекпен хабарласуға болады. Өнімнің аты керек, сосын қай жерде өсті, қай дүкен, қай магазин, супермаркет или бана не базар. Телефонда бізге түскеннен кейін біз оны анықтаймыз, яғни адресі мен бана дүкеннің аты мен барып, не себептен ол өсіп кетті, яғни поставщик өсір жіберді ма, әкелген көтерме сауда, яғни өзі сол дүкеннің өзінің иесі көтеріп отыр ма, соны анықтап сол жұмыстарды арғарай жалғастырамыз. Әзірге жедел желіге тұрғындардан шағым түспеген, алыспай беріспей тұрған бағаны тұрақтандыру үшін жауаптылар осындай шараларды қолға алған. Зейн Ерғали, Тілекқабыл Құмаров, Атырау телеарнасы.